Ішкі істер министрі Ержан Саденовтың төрағалығымен полиция ведомствосында алқа отырысы өтті. Жиынға орталық аппарат қызметтері мен аумақтық полиция бөліністерінің бастықтары, ұлттық ұланның өңірлік қолбасшылықтарының қолбасшылары мен қылмыстық атқару жүйесі департаменттерінің басшылары қатысты. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың тәртіп сақшыларына жүктеген міндеттері айқындалып, қызмет барысында кеткен кемшіліктер қаралды. Иығына погон таққан қызметкер үшін заң мен тәртіптің үстемдігі, қылмыспен күрес, құқық бұзушылықтарға мүлдем төзбеушілік және азаматтардың қауіпсіздігі бірінші орында болуы шарт. Бүгін президент біздің жұмысымызға баға берді. Оның барлығы орынды, сындар айтылды. Сіздер көптеріңіз осы жерде мынау жарты жыл бұрын осы залда болғасыздар. Алда үлкен жұмыстар тұр. Бізге ерекше жауапкершілік жүктеледі. Енді тапсырмаларды нақты орындау қажет. Ішкі істер министрінің орынбасарлары саланың әр бағыты бойынша атқарылған былтырғы жұмысты қорытындылады. Неоценимый опыт получает военнослужащие спецподразделений в ходе выполнения совместных задач в борьбе с преступностью. Совместно с Центральным аппаратом МВД и КНБ в результате проведения 12 крупномасштабных специальных операций пресечена деятельность 10 преступных групп, задержаны 17 лидеров и 124 активных участников. Одан бөлек криминогендік ахуалы көңіл көншітпейтін, қылмыстың ашылу деңгейі төмен жекелеген өңірлердің полиция басшылары сынға ұшырады. Область Абай. Начальник ДП Абай, генерал Султанов на месте. Второе совещание, вы подвергаетесь критике. Начальник УПСМ Абдыгалиев. Здесь у нас отмечается приток населения с момента образования областного центра. Здесь действительно признаем Мы знаем город Семей. Там особого оттока никогда не было. Там живут патриоты. Здесь просто нету организации работы. Аты аталып түсі түстелгендердің қатарында Павлодар, Алматы және Солтүстік Қазақстан облыстары болды. Қалалық, аудандық полиция басқармалары мен бөлімдерінің басшыларынан жауап алынып, лауазымына лайықтылығы талқыланды. Жауапсыз басшылардың біліктілігі енді алдағы аттестацияда айқындалады. Осылайша министрлік қызметкерлердің сапалық потенциалын арттыруға ден қойып отыр. Вы все должны сами быть примером. Первым исполнителем своих приказов должны быть сами. Вот качественный подбор, расстановка кадров. Сонымен қатар жиын барысында бір қатар кадрлық тағайындаулар болды. Ішкі істер министрлігінің криминалдық полиция департаменті бастығы болып Қанат Нұрмағамбетов тағайындалды. Бұған дейін ол ведомствоның ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес департаментін басқарған. Бұрын Шымкент қаласы және Түркістан облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментін басқарған әділет полковнигі Теңізжан Жәнібеков енді тиісті комитет төрағасының лауазымында. Сондай-ақ Жетісу облысы полиция департаментінің бастығы болып Сарқытбай Құсайынов тағайындалды. Бұған дейін ол министрліктің есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл департаменті бастығының орынбасары болған.